Барлығына сәлем. Бұл қазақша әңгімелер каналы. Қош келдіңіздер. Мені іздеген ешкім болмады. Ең қорқынышты жері дәл осы. Менің атым Айгүл. Бұл оқиғаны бұрын ешкімге айтқан емеспін. Жылдар бойы іштей жұтып, жастыққа жылаған кездерім болды. Тырнақтарымды қабырғаға тіреп, дыбыссыз шыр айналған түндерім болды. Бірақ бүгін бәрін айтамын. Өйткені үндемеу одан да үлкен қылмыс екенін енді білемін. Ол кезде маған 14 жас болатын. Біздің ауыл Жамбыл облысының шетіндегі кішкентай мекен. 100-ден аз үй, бір мектеп, бір дүкен. Барлығы бір-бірін таниды, барлығының шаруасы бір-біріне мәлім. Мұндай жерде сыр сақтау мүмкін емес деп ойлайтынсың. Бірақ мен сізге айтайын, дәл осындай жерде ең қараңғы сырлар тіршілік етеді. Өйткені мұнда ешкім күдіктенбейді. Ешкім сұрамайды. Ешкім іздемейді. Серікбай аға. Бүкіл ауыл оны осылай атайтын. Аға деп. Құрметпен. Жылы жүзбен. Ол ауыл учаскелік полицейі. Жасы 50-ден асқан, денесі мықты, сөзі баяу, жүрісі сабырлы. Апамның сөзімен айтсам, нағыз ер адам. Біздің ауылда оның сөзі заң болатын. Кімнің малы жоғалса, Серікбай аға табады. Кімнің үйінде жанжал болса, Серікбай аға тоқтатады. Балалар дауласса, Серікбай аға шешеді. Ол тіректің тірегі деп айтатын апам жиі. Мен де оған сенетінмін. Жаны жайсаң, көзі мейірімді. Ауылдың балаларына кәмпит таратады. Мектепке баратын жолда кездессе, қалай оқып жатырсың, арулар деп жымиятын. Ешкім одан қорықпайтын. Керісінше барлығы оны сүйетін. Дәл осы сенім менің тұзағым болды. Апам мені жалғыз тәрбиелеп өсірді. Әкеммен туылмай жатып кеткен, артына бір сөзде қалдырмай. Апам ауыл мектебінде тазалықшы болып жұмыс істейді. Табысы аз, бірақ намысы зор. Адал еңбек, мақтаныш дейтін ол маған кішкентайымнан. Мен де солай ойлайтынмын. Солай сенетінмін. Сол жылдың жазында маған 14 жас толғанда апам ауруханаға түсті. Бүйрегі ауырды, бірнеше аптаға қалу керек болды. Туысқандарымыз жоқ дерлік, апамның бірақ інісі бар, ол да алыс қалада тұрады. Апам менің жайымды ойлап маза таппады, аурухана төсегінде жатып. Дәл сол кезде Серікбай аға келді. Үйімізге. Апам жоқта. Айгүл, мен білдім апаңның жағдайын. Уайымдама, мен сенің қамыңды жейін. 1-2 күнде апаң да үйге оралады деді ол кіре берістен жымиып. Мен ол кезде ештеңе сезбедім. Неге сезейін? Бүкіл ауыл сенетін адам ол. Апам да Серікбай аға жақсы адам деп жиі айтатын. Бірнеше күн өтті. Апам ауруханада жатыр. Мен үйде жалғызмын. Серікбай аға күн сайын келе бастады. Ет алып келді. Нан алып келді. Жа, қызым, аш жейсің бе деп. Алғашқы күндерімен қабылдамадым, апам бөтен адамнан ештеңе алма деп үйретіп кеткен. Бірақ ол күлді. Бөтен адам ба мен? Серікбай аға ғой, бүкіл ауылдың атасымын мен, деді ол. Мен де ымырттым. Алдым. Жедім. Бұл бірінші қате болды. Бірақ ең үлкен қате олай емес еді. Апам жатқан аурухана ауылдан 20 шақырым жерде. Қоңырау шалуға телефон жоқ үйде, ол кезде кедей отбасыларда ұялы телефон сирек болатын. Серікбай аға бір күні апаңа барғың келеме, машинам бар, апарып беремін деді. Мен бірден иә дедім. Апамды сағындым, жүрегім сыздап тұрды. Жолда ол сөйледі. Маған сұрақтар қойды, мектепте не оқимын, досым кім, арманым не? Мен жауап бердім. Оның сөзі жылы болды. Маған ешкім ұзақ уақыт бойы мұндай мән беріп тыңдамаған сияқты сезіндім. Аурухана жолының орта шенінде ол бұрылды. Жол басқа жаққа кетті. Серікбай аға, бұл қай жол? Үйге соғамыз, жол үстінде. Жылдан боламыз, деді ол жай ғана. Мен күдіктенбедім. Неге күдіктенейін? Ол Серікбай аға. Бірақ үй деген жер ауылдан тыс, далада тұрған ескі қора болып шықты. Айналасында тіршілік жоқ. Шалғай жер.
Тым шалғай. Ол машинадан түсіп маған бұрылды. Жымиысы өзгерді. Бұрынғы жылы жүз жоқ болды. Ол бір сәтке маған үнсіз қарап тұрды, оның көзінде мен бұрын көрмеген бір нәрсе болды. Суық нәрсе. Есептеулі нәрсе. Жүр ішке кір деді ол баяу дауыспен. Менің жүрегім бір соқты. Бірдеңе қате екенін сездім. Дене сезімі, ішкі бір дабыл, барлығы бір мезетте шыр ете қалды. Маған аурухана керек, апамды көргім келеді дедім мен дауысым дірілдеп. Ол ештеңе демеді. Тек маған қарады. Ол қарасынан мен бір нәрсені түсіндім, ол бүгін мені апамға апармайды. Бүгін ешқайда апармайды. Қашқым келді. Жүгірдім. Бірақ ол мені ұстап алды. Күші мықты. Мен жас қыз, 14 жаста, шамам жетпеді. Айқайлама деді ол құлағыма сыбырлап. Мұнда айқайды ешкім естімейді. Ешкім іздемейді де. Апаң ауруханада. Ауылда сені ешкім байқамаған. Ол дұрыс айтты. Мені ешкім іздеген жоқ. Ол ескі қора ішінде темір есікті кілттеді. Терезесі жоқ, жарығы аз. Бір бұрышта ескі матрац. Мен ол матрацты көргенде барлығын түсіндім. Бәрін. Мен сол сәтте өзімнің 14 жастағы балалық дүниемнен шықтым. Кері қайтар жол жоқ болды. Ол кеткен соң мен жылаған жоқпын. Дауыс шығарған жоқпын. Тек отырдым. Тек тыңдадым. Тыс жақта жел соқты. Шегірткелер шырылдады. Алыста ит үрді. Менің жүрегімде бір ғана ой болды. Апам мені іздейді. Апам міндетті түрде іздейді. Бірақ күн өтті. 2 күн. 3 күн. Ешкім келмеді. Серікбай аға күн сайын келді. Тамақ алып келді. Суық дауыспен сөйледі. Маған айтқаны бір сөзбен. Ешкімге айтсаң апаңа зиян тиеді. Мен полицеймін. Менің сөзім өтеді. Мен оның тілін, дауысын, жүрісін бәрін жек көрдім. Бірақ үндемедім. Өйткені ол Серікбай аға. Полицей. Оның сөзі өтеді. Менің сөзім жоқ. Мен жетімнің жарты. Апамның жалғызы. Кімім бар менің? Ол жерде неше күн болдым санай алмадым. Уақыт тоқтап қалған сияқты болды. Жарық жоқ, күн бе, түн бе білмейсің. Тек оның келетін дыбысын тыңдаймын. Есік ашылған сәтте денем мұздайды. Есік жабылса бір сәтке жеңілдеймін. Сол менің күн тәртібім болды. Апам ауруханадан шыққан. Бірақ мені таппаған. Ауылдағылар Айгүл кетіп қалды деп шешіп қойыпты. 14 жасар қыз, апасы жоқта өз еркімен кетіп қалыпты. Бұлай деуге тіпті ыңғайлы. Ешкім іздемеді. Немесе іздегісі келмеді. Серікбай аға апама не айтқанын кейін білдім. Айгүл туысқандарыңның үйіне кетті, өзі айтты маған депті. Апам сенді. Неге сенбесін, Серікбай аға айтса, шындық болуы керек қой. Ауылда ол шындықтың өзі болатын. Мен сол қараңғы қорада отырып, апамның менің сырымды білмейтінін сезіп отырдым. Және ол ең ауыр болды. Тамақтан да, суықтан да, шарасыздықтан да ауыр. Жалғыздық адамды тоздырады. Үміт үзілген кезде адам өзін жоғалтады. Мен де сол шегіне жақындадым. Өзімнің атымды да ұмытып бара жаттым бір кезде. Бірақ бір нәрсе мені ұстап қалды. Сол қораның бір бұрышында, темір қабырғаның ең астында кішкентай жарық бар болатын. Миллиметр ғана. Бірақ жарық. Нағыз жарық. Таңертең сол жарық сарғыш болады. Түске қарай ақшыл. Кешке қызғылт. Мен сол жарықты тамашалап отыратынмын. Сағаттап. Сыртта дүние бар. Сыртта күн бар. Апам бар. Мен шығамын деп айтатынмын өзіме іштей. Ерні қозғалып дыбыссыз. Мен шығамын. Бір күні ол маған қаламсап пен қағаз берді. Бір нәрсе жаз деді, не жазғаным маңызды емес. Бірақ жазу барысында мен бір нәрсені байқадым. Оның күнделік тәртібін. Таңертең келеді. Кешке кетеді.
Аралығы 5-6 сағат. Кейде ертерек кетет, жұмысы болса. Ал жұмыс болмаса, кеш кетет. Демалыс күні мас болып келет. Мас болса, ерте ұйықтайды. Мен оны бақылай бастадым. Есікті, кілттің дыбысын, аяқ астының дыбысын, тыс жақтан өтетін машина даусын, жел қай жақтан соғатынын, ит қай уақытта үретінін. Мен тұзаққа түскен жануар сияқты тұзақтан шығудың жолын іздей бастадым. Күн сайын, тас сайын, саңылау сайын. Және бір күні оны таптым. Бірақ ол туралы айтпас бұрын сіздерге бір нәрсені айтуым керек. Ол жерден шығу бастамасы ғана болды. Ең қиыны шыққаннан кейін басталды. Өйткені мен шыққаннан кейін ауылға бардым. Апама бардым. Жылап дауысым қарлығып, барлығын айттым. Бәрін. Апам сенді маған. Бірақ ауыл сенбеді. Серікбай аға мұндай адам емес. Сол қыз өзі. Сенбеймін. Ол ондай емес. Осы сөздер сол қараңғы қорадан да ауыр болды маған. Темір есіктен де ауыр. Мен тұзақтан шықтым, бірақ сыртта мені басқа тұзақ күтіп тұр болатын. Бүкіл ауылдың сенімсіздігі. Бүкіл ауылдың сөзі. Серікбай аға болса, бәрін білген соң да орнында отырды. Қаймықпады. Өйткені ол сенімді болды. Бүкіл ауыл оның жағында тұрады деп білді. Ол қателеспеді. Ауыл оның жағында тұрды. Бірақ ол бір нәрсені ұмытты. Мен де бір нәрсені жасырғанмын. Ол жерде отырып күнде тамашалаған кішкентай жарықтай менің де бір сырым болды. Бір дәлелім. Бір ізім. Ол іс оны жер жұтқызды деп ойлатын. Бірақ жоқ. Мен сол ізді сақтап шықтым. Және ол іс бүкіл ауылды, бүкіл жүйені Серікбай аға деген атты бірден өзгертіп жіберді. Бірақ бұл жол оңай болмады. Тіпті оңай болмады. Қалай болды бәрі? Мен ол жерден қалай шықтым? Ауылдың сенімсіздігімен қалай күрестім? Және ол іс не болатын? Мұның бәрін келесіде айтамын. Екінші бөлімді дайын болғанда жіберейін. Шығу жолы, ауылдың беті, және ол жасырын іздің сыры ашылады. Мен сол саңылауды тапқан күні жылаған жоқпын. Қуанғанда жоқпын. Тек қарадым. Ұзақ қарадым. Қораның оңтүстік қабырғасы ескі темір тақтайлардан жиналған болатын. Жылдар өткен, тат басқан, кейбір тақтайлар орнынан жылжыған. Ең төменгі бұрышта бір тақтай сәл ғана сырғып кеткен. Саусақпен итерсең ойнайды. Бекем емес. Бірақ бір адам сығалып өте алатындай жоқ. Алдымен жоқ болатын. Мен оны күнде тексердім. Ол келмеген кезде. Қабырғаны тыңдадым. Тақтайды сипадым. Тістерімді қысып бар күшімді жинап итердім. 1 миллиметр. Тағы 1 миллиметр. Күнде солай. Тырнақтарым сынды. Саусақтарым қанады. Маңызы жоқ. Маңызы жоқ болды маған. 7-ші күні тақтай жылжыды. Жарты қарыс. Мен жерге жатып сол жарыққа қарадым. Сыртта шөп. Сарғайған жазғы, ыстық шөп. Және аспан. Кішкентай 4 бұрышты аспан. Сол аспанды көргенде кеудем бір кезде сығылып қалды. Жұтынып алдым. Кері жылап алдым. Бірақ дауыс шығарған жоқпын. Тағы 3 күн өтті. Тақтай енді жеткілікті болды. Ол сол күні мас болып келді. Демалыс күні болатын, сенбі. Ол жиі сенбіде мас болып келетін. Кіріп отырып бірдеңе сөйлейтін, мен тыңдамайтынмын, тек күтетімін. Оның демі баяулағанда ұйқыға кеткені. Ол ұйықтаса жарты сағат өтеді. Мен есептегенмін. Жарты сағат өткен соң ол тік ұйықтайды. Сол күні жарты сағат емес, 1 сағат күттім. Сенімді болу үшін. Оның демалысы тегіс болды. Ырғақты. Ұйқы демалысы. Мен қабырғаға жылжыдым. Тақтайды итердім. Сырт ете қалды, жүрегім аузыма келді. Тоқтадым.
Тыңдадым. Ол шайқалған жоқ. Дем алысы өзгерген жоқ. Жердің бетімен жатып сол тесіктен өте бастадым. Иығым тіреліп қалды. Бір сәтте шыға алмаймын деп ойладым. Паника шарпыды. Бірақ тістерімді қысып дем алдым. Баяу. Тағы баяу. Иықты бұрап өттім. Сыртқа шыққанда жерге бетімді тіредім. Топырақты иіскедім. Ыстық, шаңды, кәдімгі жер. Ол иіс өмірімде ең жақсы иіс болды. Бірақ жылауға уақытым жоқ болатын. Тұрдым. Жүгірдім. Қай жаққа? Ауылға. Апама. Одан басқа жер жоқ болатын маған. Жол 20 шақырым. Жаяу. Жазғы ыстықта. Аяғымда тозған тапочка ол алып берген болатын. Бірақ сыртты жүгер. Жарты жолда тасталдым оларды. Жалаяқ жүрдім. Асфальт ыстық. Табандарым күйді. Маңызы жоқ. Маңызы жоқ болды маған. Жол бойында бір машина өтпеді. Кейін ойладым, жақсы болды. Өйткені кім тоқтар еді? Лас, жыртық, шашы жайылған, жалаяқ қыз кім тоқтар еді? Және тоқтаса мен не айтар едім? Мен жүрдім. Жай жүрдім. Шаршадым, отырдым, демалдым, тұрдым, тағы жүрдім. Күн батты. Аспан қызарды. Жол бойындағы шөп арасынан шегірткелер шырылдады. Мен машинадан түспеген адамдай бір аяқты екінші аяқтың алдына қойдым. Тек солай. Тек алға. Ауылдың шамы кешкі 8-де көрінді. Алыстан. Кішкентай нүктедей. Мен сол нүктеге қарап тоқтадым. Жылап алдым. Бірінші рет дауыстап жылап алдым. Ешкім жоқ қасымда, дала жалғыз, сол алғашқы рет дауысымды шығардым. Шырқырадым. Бірнеше минут. Одан кейін сүртіп алдым. Тұрдым. Жүрдім. Апамның үйіне жеткенде терезе жарығы бар болатын. Ол отыр. Ол үйде. Есікті ұрдым. Ол ашты. Мені көрді. Бір секунд үнсіз тұрды. Оның беті. Оның бетін сипаттай алмаймын. Тастай боп қатты. Содан кейін менің мойнымды құшақтады. Дауыс шығармай. Тек ұстады. Мен де ұстадым. Берік ұстадым. Ол кезде апам маған ештеңе сұрамады. Тек ішкі алды. Ыстық шай қойды. Аяғымды жуды, табандарымды көргенде ерні дірілді. Бірақ сөз айтпады. Маған тамақ берді. Мен жедім. Бәрі дыбыссыз өтті. Содан кейін апам маған бұрылды. Айту керек пе? Мен бастымды изедім. Және айттым. Бәрін. Басынан аяғына дейін. Кейде тоқтап қалдым, тыныс таппай. Кейде дауысым үзілді. Апам тыңдады. Бірде де бөлген жоқ. Бірде де жоқ, ондай болмас демеді. Тек тыңдады. Аяқтаған кезде апамның беті тастай болды. Ертең полицияға барамыз деді ол. Мен апамның бетіне қарадым. Ол шешіп қойған. Кері қайтпайтын шешім. Бірақ мен қорықтым. Апа, ол полицей. Білемін. Ауылдағылар сенбейді. Білемін. Апа, ол маған айтты. Ешкім сенбейді деп айтты. Сенің де денсаулығыңа зиян тиеді деп айтты. Апам үнсіз қалды. Ұзақ үнсіз қалды. Мен оның ойын оқуға тырыстым, бірақ оқи алмадым. Апамның беті жабық кітаптай болды. Бір нәрсе бар ма қолыңда? Деді ол ақырында. Мен тоқтадым. Бар болатын. Бір нәрсе бар болатын. Ол жерде жатқанда оның кейде ұялы телефонын қалдырып кететінін байқадым. Ескі телефон. Кілтті кілттен алмай кетіп қалатын кездер болды. Мен бір күні оның телефонын тауып алдым. Зарядтан өшпеген. Ашылды. Мен не ойлағанымды білмеймін.
Тек суретке түстіртіп алдым өзімді. Айна жоқ болатын, бірақ телефонды ұстап алдыңғы камерамен. Бетімді, іздерімді. Содан кейін телефонды орнына қойдым. Ол еш нәрсе байқамады. Бірақ тек суреттер емес. Мен сол телефоннан бір нөмірге хабарласқанмын. Бір ғана. Апамның нөміріне. Мен апамның нөмірін жаттаушы едім, кішкентайымнан. Апаңның нөмірін жатта, ерте оянсаң да, ұйқыдан тұра алмасаң да айта алатындай жатта деп үйреткен апам маған. Мен жаттағанмын. Апамның телефонына хабар жібердім. Сөзбен емес. Тек мекен-жай. Жол үстінде бір белгі болатын ескі указатель. Соның жазуын жаздым. Ауданның атын, жол нөмірін. Содан кейін хабарды өшірдім. Телефонды орнына қойдым. Апам сол хабарды алған. Бірақ сол кезде ол не екенін түсінбеген. Бірдеңе жіберіп қойды, жарым-жартылай деп ойлаған. Бірақ сақтап қойған. Жоймаған. Сол хабар менің дәлелім болды. Апам сол кешке дейін барлығын шешті. Ертеңіне ертемен ауданның полициясына барамыз деді. Ауыл полициясына емес, ауданға. Өйткені ауыл полициясы ол. Серікбай аға ауыл полициясы. Мен сол кеш ұйықтамадым. Жатырмын, бірақ ұйқы жоқ. Қараңғыда тіреп апам ұйықтаған. Мен оның дем алысын тыңдадым. Тегіс дем алысы. Ол ұйықтап жатыр. Мен жатырмын, ойлаймын. Ертең не болады? Ауданның полициясы не дейді? Бізге сенеді ме? Апамның ескі телефонындағы бір хабар дәлел болады ма? Серікбай аға 20 жыл қызмет еткен адам. Ауданда да танымал. Оны да сүйеді. Оған да сенеді. Мен 14 жасар қыз. Жетімнің жарты. Ешкімі жоқ. Таңертең апам оянды. Маған қарады. Дайынсың ба? Мен иә деп айттым. Даусым тіпті дірілдеген жоқ. Ауданға жеткенде тамырым соқты. Өйткені полиция бөліміне кіргенде кезекші офицер бізге қарады. Апам жағдайды айтты. Офицер алдымен апамның бетіне қарады. Содан кейін маған қарады. Содан кейін қағазға қарады. Кімді айыптайсыздар? Деді ол. Серікбай Омаровты, деді апам. Офицердің қасы көтерілді. Серікбай ағама. Апам дауысын бірде өзгертпеді. Иә. Серікбай аға. Офицер кабинет ішіне кірді. Бір уақыттан кейін тағы бір адам шықты. Жасы үлкенірек, погоны бар. Ол да бізге қарады. Ол да сол сұрақты қойды, Серікбай ағама. Мен сол сәтте ішімде бір нәрсе сындырылды. Барлығы бізге сенбейтінін сол сәтте сездім. Барлығы оны таниды. Барлығы оны сүйеді. Біз жай ғана екі әйел. Бірақ апам шайқалмады. Менің қызымның телефонда дәлелі бар. Фотосуреттер. Хабар. Мекен-жай. Қараңыздар. Олар қарады. Үнсіз қарады. Офицер суреттерді, менің бетімдегі іздерді ұзақ қарады. Содан кейін жоғарыдағы офицерге қарады. Олар бір-бірімен көзбен сөйлесті. Мен сол сөйлесуді оқыдым. Оқыдым да жүрегім суып кетті. Өйткені олардың сол бір сәтті көз алмасуынан мен бір нәрсені түсіндім. Олар білетін. Серікбай аға туралы. Мен алғашқы емеспін. Мен бірінші емес едім. Және дәл осы барлығын өзгертті. Өйткені егер олар білсе, бірақ үндемесе, бұл жай ғана бір адамның қылмысы емес. Бұл бүкіл жүйенің үнсіздігі. Ал жүйемен соғысу жалғыз адамның шамасынан тыс. Бірақ менің апам жалғыз адам емес еді. Ол кезде апамның қалай танысы болғанын, ол танысының кімге жеткізгенін, содан кейін не болғанын мен тіпті күтпегенмін. Келесіде айтамын. Өйткені ол жерден бастап менің қарсыласуым ғана емес, Серікбай ағаның да, бүкіл ауылдың да маскасы сыпырыла бастады. Ол офицер бізді кабинетке алды. Отырғызды. Шай ұсынды.
Шайды мен алған жоқпын, қолым дірілдейтін, шыны аяқты ұстай алмайтынмын. Ол сұрақ қоя бастады. Жазып отырды. Апам жауап берді. Мен кейде қосып айттым. Офицердің беті тегіс болды. Эмоция жоқ. Ол жиі мұндай жағдайды тыңдаған адамның беті. Немесе мұндай жағдайды тыңдай сезімі өшіп кеткен адамның беті. Бірі немесе екіншісі. Мен білмедім. Сұрақ аяқталды. Ол барлығын жазып болды. Папкаға салды. Жақсы. Тергеу ашылады, деді ол. Апам оған қарады. Қашан? Рәсімдер бар. Уақыт керек. Қанша уақыт? Офицер қаламсабын стол үстіне қойды. Мырзайымова апай, бұл күрделі іс. Серікбай Омаров ұзақ жыл қызмет еткен қызметкер. Айыптау дәлелді болуы керек. Дәлел берді қызым. Телефондағы хабар толық дәлел емес. Фотосуреттер өзінің бетін өзі түсіріп алған. Уақыты белгісіз. Орны дәл емес. Мен сол сәтте түсіндім. Олар іздеп жатқан жоқ. Олар дәлел жеткіліксіз деп айтудың жолын іздеп жатыр. Апам да түсінді. Мен апамның иығын көрдім, сәл ғана қысылды. Тек сәл ғана. Бірақ мен таныдым. Апам ішінен сынып жатыр. Бірақ ол тұрды. Рахмет айтты. Шықты. Сыртта апам маған бұрылмады. Тек жүрді. Мен артынан жүрдім. Автобус тоқтайтын жерге дейін үнсіз жүрдік. Автобус күтіп тұрғанда апам сөйле. Қорықпа. Мен оған қарадым. Апа, олар. Білемін не айтпақшы екеніңді. Олар бірлікте. Бірақ барлығы бірлікте емес. Мен түсінбедім. Сол кезде түсінбедім. Ауылға қайтқанда өзгерген болатын. Мен жоқта ауыл не болып қалды, барлығы маған оралды бір мезетте. Апам үйге кіргенде есік алдында Кәмшат апай тұр болатын. Бізбен екі қатар үйде тұратын көрші. Жасы 60-тан асқан, жуан денелі, даусы қатты әйел. Ауылда ол деген тірі газет. Барлық хабарды біледі, барлық хабарды таратады. Серікбай аға айтты, деді Кәмшат апай. Апама тіке қарап. Айгүлім өзі кетіп қайтып келді. Қайда кеткені белгісіз. Сен ауруханада жатқанда қыздарды ала жүретін жігіттермен жүріп кеткен деп. Апам оны тоқтатты. Кәмшат апай. Не? Шыныңызды айтыңыз. Сіз сенесіз бе оған? Кәмшат апай сәл тоқтады. Серікбай аға жалған айтпайды. Менің қызым жалған айтпайды, деді апам. Дауысы тіпті дірілдеген жоқ. Кәмшат апай кетті. Бірақ кеткен соң ауылда сөз тарады. Жылдам тарады. Ауылда сөз тараудың жылдамдығы интернеттен де жылдам. Кешке бүкіл ауыл білді. Мырзайымовалардың Айгүлі қайтып келіпті. Серікбай ағаны айыптайды деп жатыр. Аудан полициясына барыпты. Ертеңіне апамды мектептен шақырды. Директор. Мен күттім сыртта. Апам жарты сағаттан кейін шықты. Беті тастай. Не болды? Дедім. Жұмысымнан кет, дейді. Мен тоқтадым. Неге? Мектеп ұжымы мазасызданып жатыр, депті. Жағдай шешілгенше демалысқа шық, депті. Демалысқа шық. Жақсы сөз. Шын мәнінде кет. Шын мәнінде үнде. Шын мәнінде жоғал. Мен апамның бетіне қарадым. Апа, үйге жүр, деді ол. Үйге қайтқанда апам отырды. Ұзақ отырды. Мен де отырдым. Тыс жақта ит үрді. Алыста трактор жүрді. Кәдімгі ауылдың дыбыстары. Апам кенет сөйледі. Ол жерде тағы болды ма? Мен түсіндім не айтпақшы екенін. Сол қорада мен жалғыз болдым ба? Білмеймін, дедім мен. Мен байқамадым. Бұл шындық болатын. Мен сол жерде болғанда басқа ешкімді көрмедім. Бірақ бір нәрсе болды. Бір күні ол кеткен соң мен еден үстінде бір нәрсе таптым.
Кішкентай жыртық мата. Балалардың киімінен болуы мүмкін. Немесе ескі шүберек. Мен ол кезде ойлаған жоқпын. Тек бір бұрышқа тастадым. Бірақ енді ол матаны есіме алғанда жүрегім суып кетті. Апамға айттым. Апам үнсіз тыңдады. Жақсы деді ол ақырында. Жақсы. Мен түсінбедім неге жақсы деді. Бірақ апамның бетінде бір нәрсе өзгерді. Бірдеңе шешті. Іште шешті. 2 күн өтті. Ауылда бізбен ешкім сөйлеспеді. Дүкенге барсам адамдар басын бұрды. Балалар маған қарап сыбырласты. Кейбір әйелдер ашықтан ашық қарады. Ол қарас жалынды да жоқ, суық та жоқ. Жай ғана сенбеу. Сен не болғанын өзің шақырдың деп айтатын қарас. Мен ол қарастарды алдым. Жұтып алдым. 3-ші күні апам кетті. Таңертең ерте. Маған айтпай. Мен оянғанда апам жоқ. Стол үстінде бір қағаз. Үйден шықпа. Кешке қайтамын. Бар болғаны сол. Мен күттім. Сағат өтті. Күн өтті. Кешке апам қайтты. Шаршаған. Бетінде шаң. Аяғы ауыр. Қайда болдың? Дедім. Апам отырды. Аудан орталығына бардым. Тағы полицияға ма? Жоқ. Мен күттім. Апам маған қарады. Газетке бардым. Мен тоқтадым. Газетке? Апам ауданның жергілікті газетінің редакциясына барыпты. Журналистке барыпты. Бір журналист бар болатын, жас, қалада оқып келген, аудан газетінде жұмыс істейтін. Апам оны бұрыннан білетін, апамның ескі досының немерегі болатын. Апам барлығын айтыпты. Дәлелдермен. Журналист тыңдапты. Жазыпты. Суреттерді алыпты. Апа, мен не айтарымды білмедім. Бұл газетке шығады дегенің бе? Иә. Бірақ олар жариялайды ма? Серікбай аға. Ол журналист жарияламаймын демеді деді апам. Бірақ тек газет жеткіліксіз. Оны да айттым. Мен таңдандым. Тағы не айттың? Апам маған тіке қарады. Сен жалғыз емессің, Айгүл. Мен мұны білемін. Сол матан айтқанда мен бірден білдім. Оның бұрында жасағанын. Тек ешкім шықпаған. Ешкім сөйлемеген. Апамның сөзі маған тигенде демалым тоқтады. Мен сол адамдарды таптым деді апам баяу дауыспен. Мен оған қарадым. Қалай? Ауданда бұрын ауылымызда болған бір отбасы бар. 10 жыл бұрын кеткен. Себебі белгісіз болатын барлығына. Ол кезде олардың қызы 15 жаста болатын. Мен ол отбасымен кездесім. Шешесімен сөйлестім. Апам маған бәрін айтпады сол кеш. Тек бір сөйлем айтты. Ол шеше жылады. Алғаш рет ешкімге айталмаған нәрсесін маған айтты. Менің бетімнен жас ақты. Өзімше байқамай. Сол кезде мен бірінші рет өзімді жалғыз емес сезіндім. Сол жағдай тек маған болған жоқ. Тек мен ғана емес. Ол бұрында болды. Және ешкім білмеді. Ешкім үн қатпады. Апам оның атын маған берді. Гүлмира апай. Ауданда тұрады. 10 жыл бұрын қызымен бірге ауылдан кеткен. Ешкімге ештеңе айтпай кеткен. Өйткені кімге айтсын? Ауылда Серікбай аға бар. Полицияда Серікбай ағаның достары бар. Газетте Серікбай ағаны танитындар бар. Бірақ 10 жыл уақыт өтті. Ол шеше жылады. Яғни айтуға дайын болды. 2 куәгер. 2 отбасы. Дәлелдер. Газет. Апам сол кеш маған тағы бір нәрсе айтты. Журналист бір адамды біледі. Облыстық газетте жұмыс істейді. Егер ауданның газеті жарияламаса, облыстыққа жіберемін. Мен апамның жоспарын тыңдадым. Апам кішкентай ауылдың тазалықшысы. Білімі орта мектеп.
Байланысы жоқтың қасы. Бірақ ол осыны жасады. Жалғызы ауырса да, жұмысынан айырылса да, ауыл беттерінен жоғалса да, ол шайқалмады. Мен апамды қарадым. Шаршаған, шаңды бетін. Ескі сумкасын. Тозған аяқ киімін. Неге мұндай батыл бола аласың? Дедім мен. Апам бір сәтке ойланды. Содан кейін маған қара. Өйткені сен мен тудырған адамсың. Сен менің жауапкершілігімсің. Егер мен үндемесем, ол менің ішімде өледі. Мен өзіммен бірге тіршілік ете алмаймын ондай болса. Мен апамды құшақтадым. Ұзақ ұстадым. Содан кейін ол кеш маған ұйқы жоқ болды. Тек ойладым. Апам жасап жатыр бәрін. Апам күресіп жатыр. Мен не жасап жатырмын? Таңертең тұрдым. Апам ұйқыда. Мен дайындандым. Мен де барам. Гүлмира апайға. Жалғыз. Апамды оятқан жоқпын. Хат жаздым. Апа, мен де дайынмын. Гүлмира апайға барамын. Бірге сөйлесуіміз керек. Автобусқа отырдым. Ауданға жүрдім. Гүлмира апайдың үйін таптым. Есігін ұрдым. Ол есікті ашты. Маған қарады. Тез қарады менің бетімдегі іздерді. Бетімнің ауыр суретін. Содан кейін есікті кең ашты. Кір, қызым, деді ол. Оның даусында барлық нәрсе болды. Жалынды жоқ, суық жоқ. Тек таным. Мен не болғанымды ол білді. Өйткені өзі де білді. Өзі де сезді. Өзінің қызы да сезді. Мен ішке кірдім. Отырдым. Ол маған шай қойды. Және ол сөйлеп бастады. Ол айтқандары мені де, ауылды да, бүкіл жүйені де жер жастандырды. Өйткені Гүлмира апайдың қызы мен алғашқы емеспін дегенді дәлелдеді. Серікбай Омаров 20 жылдан бері жасап келген. Ауылдан ауылға ауысып жүрген. Бір жерде білінсе екінші жерге жіберілген. Жіберілген жазасыз. Өйткені жоғарыдағылар да біліп үндемеген. Мен сол кезде бір нәрсені айқын түсіндім. Бұл тек Серікбай ағаның қылмысы емес. Бұл оны жылдар бойы жасырып келген барлықтың қылмысы. Және мен солармен соғысуым керек болатын. Жалғыз. Немесе апаммен екеу. Немесе Гүлмира апайдың жанұясымен үшеу. Бірақ дәл сол кезде Гүлмира апайдың телефоны шырылдады. Ол алды. Тыңдады. Беті өзгерді. Маған берді трубканы. Сен үшін, деді ол. Мен алдым. Алло. Дауыс таныс емес болатын. Еркек дауысы. Сабырла. Айгүл Мырзайымова ма? Иә. Мен облыстық газеттің тілшісімін. Сіздің анаңыз маған хабарласты. Мен сіздің жағдайыңызды жариялағым келеді. Бірақ алдымен сізбен жолығуым керек. Сіз дайын болса. Мен бір сәт тоқтадым. Дайын ба мен? Бетімдегі іздер. Апамның шаршаған беті. Гүлмира апайдың жасы. Бұрын үнсіз кеткен барлық отбасылар. Дайын ба мен? Иә, дедім мен. Дайынмын. Тек мен сол кезде білмедім, бұл сөйлеу арқылы менің өміріме тек жарық кірмейтінін. Жарықпен бірге үлкен дауылда келетінін. Серікбай аға бұл туралы есітті. Тез есітті. Және ол отырып қалмады. Ол алдын алуға тырысты. Қалай тырысты? Не жасады? Келесіде айтамын. Ол хабарды қалай алғанын білмеймін. Ауылда бәрі тарайды деп айттым ғой, бірақ бұл жолы тым жылдам болды. Тым жылдам. Мен ауданнан қайтқанда апам есік алдында тұр болатын. Бетінде мен бұрын көрмеген бір өрнек болды. Қорқынышта емес, ашуда емес. Одан да тереңірек бір нәрсе. Ауыр нәрсе. Серікбай аға келді, деді апам. Мен тоқтадым. Қашан?
Сен кеткеннен кейін 1 сағат. Мен апамның бетіне қарадым. Не айтты? Апам маған кіруге ишарат жасады. Үйге кірдік. Апам отырды. Мен де отырдым. Апам сөйлеп бастады. Серікбай аға апамның есігін ұрыпты. Кіріпті. Апамның алдына отырыпты. Оның сөзін апам маған дәл-дәл айтты, бірде де өзгертпей. Мырзайымова, мен саған жаман тілемеймін. Бірақ сен дұрыс жолда бара жатқан жоқсың. Қызың жас. Ол не болғанын өзі де толық түсінбейді. Бұл іс ұзарса ең зиян тиетін қызыңның өзі. Оның аты шығады. Бүкіл облыс біледі. Ерге тимей қалады. Кім алады мұндай қызды? Апам үнсіз тыңдапты. Газетке бардың деп естідім депті ол. Тоқтат. Әлі кеш емес. Мен бәрін ұмытамын. Қызың ауылға оралады. Оқиға болмаған сияқты бәрі ескі қалпына оралады. Апам оған қарапты. Бітті ме? Не? Сөзің бітті ме? Серікбай аға апамның осы сұрағынан кейін біраз тоқтапты. Тоқтатпасаң аяғы жаман болады депті ол орнынан тұра бере. Айтып қоямын. Ескертемін. Кеткен. Апам маған бәрін айтып болды да маған қарады. Ол қарас сұрап тұрды. Қорықтың ба деп сұрап тұрды. Мен ішімді сезіп алдым. Қорықтым ба? Иә, қорықтым. Қорықпаймын деу жалған болар еді. Оның сол сөздері нысанаға тиді. Кім алады мұндай қызды деген сөй ең тереңге тиетін сөй. Ауылда ең үлкен ұят осы. Ең үлкен қорқыныш осы. Бірақ мен сол қорқыныштың ішіне үңілдім. Бір сәт тыныштап сол қорқыныштың бетіне тіке қарадым. Ол маған кім алады дейді. Яғни маған ер керек дейді. Ер алсын деп барлығын жасыр дейді. Жасырсам ол бос кетеді. Ол тағы жасайды. Тағы бір қыз болады. Тағы бір апа болады. Тағы бір ауыл үндемейді. Мен апама қарадым. Апа, мен тоқтамаймын. Апам жымиды. Шаршаған, кішкентай жымиыс. Бірақ жымиыс. Білемін деді ол. Екінші күні апам жұмысқа барды. Мектептің директоры демалысқа шық деген болатын, апам кірді. Тіке директордың бөлмесіне кірді. Мен сыртта күттім. Апам шыққанда директор да шықты артынан. Директордың беті абыржыған. Апам маған сыбырлады жолда. Мені қуа алмайды. Еңбек заңын айттым. Ол білмеді. Ол ойлаған мен де білмеймін деп. Бірақ мен білемін. Мен апамды қарадым. Осы кішкентай, шаршаған, ескі пальтолы апам еңбек заңын айтып директорды тоқтатыпты. Мен сол сәтте бір нәрсені сездім, апамда бір күш бар. Ол күш мен бұрын байқамаған. Немесе бар болатын, бірақ мен жас болып байқамаған. Сол аптаның аяғында облыстық тілшімен кездесу болды. Ауданның кафесінде. Кішкентай бұрышты кафе. Үстелде суық шай. Тілші жасы 30-дан асқан, қысқа шашты, шалбарлы ер адам. Атын Дәурен деп таныстырды. Ол алдымен маған қарады. Содан кейін апама. Содан кейін тағы маған. Айтыңыз деді ол. Мен жазамын. Бірақ алдымен айтыңыз. Бәрін. Мен айттым. Тағы бір рет. Неше рет айтқанымды білмеймін, бірақ тағы айттым. Бұл жолы дауысым дірілдеген жоқ. Бұл жолы мен тегіс айттым. Деталь. Күн. Сөз. Дәурен жазды. Арасында сұрақ қойды. Кейбір сұрақтары ауыр болды. Жабық тақырыптар. Мен жауап бердім. Бәріне жауап бердім. Ол Гүлмир апайдың жағдайында тыңдады. Дәлелдерді, суреттерді, телефон хабарын бәрін алды. Кеткенде ол маған қолын берді. Батыл қыз екенсіз деді ол. Мен оған қарадым. Батыл емеспін. Шарам жоқ қана. Ол бір сәт маған қарады. Содан кейін бастын изеді. Кейде шарасыздық ең үлкен батылдық деді ол.
Мен сол сөзді үйге дейін іштей қайталадым. Ол күні кеш апам мен үйде отырдық. Ештеңе сөйлемедік. Апам тамақ жасады. Мен кесте тіктім, бала кезден бері тіккен кесте. Апам тік, қолыңды тигізіп тұр, уайымың азаят деп үйреткен болатын. Мен тіктім. Шынымен азайды. Бірақ кеш 11-де есікті ұрды. Апам барды. Мен артынан шықтым. Екі ер адам. Бірі ауыл ақсақалы, жасы 70-ке жеткен Сейіт ата. Екіншісі менің таныс емес ортаяс кісі. Кіріңіздер деді апам. Олар кірді. Сейіт ата маған қара. Оның қарасы жылы болатын. Апамдай жылы. Айгүл, мен сенің атаңның досымын. Оны білесің деді ол. Мен бастымды изедім. Мен Серікбайдың не адам екенін бұрыннан сезетімін. Бірақ дәлелім жоқ болатын. Сенің жайыңды естідім. Ол тоқтады. Мен сенің жағыңдамын. Мен оны тыңдадым. Кеудем бір кезде сығылды. Сейіт ата, дедім мен. Бар сөзім осы деді ол. Жалғыз емессің. Ауылда барлығы Серікбайдың жағында дейді, жоқ. Барлығы емес. Мен жоқпын. Бірнеше үй жоқ. Біз үндемедік бұрын. Бірақ енді үндемейміз. Сол кеш мен алғаш рет жеңіл ұйықтадым. Тұңғыш рет сол оқиғадан бері шынымен ұйықтадым. Кіресілі шығасылы ой жоқ. Жүрек соғысы тез емес. Тек ұйқы. Таңертең оянсам, апам хат жазып отыр. Маған емес. Бір жерге. Не жазып отырсың? Облыстық прокуратураға арыз деді ол. Мен тоқтадым. Полиция. Полиция болмады. Прокуратура басқа. Жоғарырақ. Мен апамға қарадым. Апам тоқтамады. Ол арызды жазды. Мен де қол қойдым. Гүлмер апайға жіберіп, ол да қол қойды. Сейіт ата да қол қойды. Арыз кетті. Осыдан кейін бір апта тыныш өтті. Тым тыныш. Мұндай тыныштық жаман тыныштық. Дауылдың алдындағы тыныштық. Серікбай аға ауылда бұрынғыдай жүрді. Күлімдеп. Адамдармен сөйлесіп. Еш нәрсе болмаған сияқты. Мені көрсе бетім бұрды. Тек бір рет дүкенде кездесік. Ол маған қарады. Тек қарады. Сөз айтқан жоқ. Бірақ ол қарас мың сөздің орнын басты. Бәрі бекер деп айтты ол қарасы. Мен жауап қайтардым. Дауыспен емес. Мен де тек қарадым. Кері қарадым. Ол бұрылып кетті. Сол аптаның соңында Дәурен хабарласты. Мақала дайын. Бірақ редактор жариялауға қорқады. Дәлел жеткіліксіз, заңгер кеңесі керек дейді. Мен сол хабарды апам айттым. Апам бір сәт үнсіз тұрды. Содан кейін сөйледі. Заңгер керек дейді ме? Жақсы. Апа, бізде заңгер жоқ. Маған бір күн бер. Апам тағы кетті. Бұл жолы мен артынан бардым. Ауданға бардым. Апам заңгерлік кеңес беретін бір кеңсеге кірді. Кішкентай кеңсе есігінде тозған жазу бар. Апам ол жерді қалай тапқанын сұрамадым. Ішінде жас әйел отыр. Заңгер. Атын Жанар деп таныстырды. Апам жағдайды айтты. Жанар тыңдады. Сұрақ қойды. Дәлелдерді қарады. Содан кейін сөйледі. Бұл ауыр іс. Бірақ мүмкін емес. Мен сізге ақсыз көмектесемін. Апам оған қарады. Неге? Жанар бір сәт тоқтады. Оның бетінде бір нәрсе өтті жылдам, бірақ мен байқадым. Жеке бір нәрсе. Өз жарасы бар адамның беті. Өйткені ондай адамдар жазасыз жүрмеуі керек деді ол ғана. Мен Жанарға қарадым. Ол маған қарады. Екеуміз бір нәрсені түсіндік сөзсіз. Сол бір қарасқа бар нәрсе сыйды. Жанар Дәуренге хабарласты. Заңгердің пікірін берді.
Дәлелдердің заңдық негізі бар деді. Редактор артынан шегінді. Мақала жарияланды. Жарияланған күні мен үйде отырдым. Газет қолымда. Менің атым жоқ онда жасырылған. Бірақ Серікбай Омаров деген атпен бәрі жазылған. Оның 20 жылдық тарихы. Ауылдан ауылға ауысуы. Шағындардың жасырылуы. Мен сол газетті ұстап отырдым. Дауыс шығарған жоқпын. Жылаған жоқпын. Апам маған шай алып келді. Ал деді ол. Мен алдым. Сол күні кешке телефон шырылдады. Апамның телефоны. Апам алды. Иә. Не? Апамның беті бозарды. Трубканы қойды. Маған бұрылды. Серікбай аға жоғалды. Мен тоқтадым. Қалай жоғалды? Ауылдан кеткен. Үйі жабық. Машинасы жоқ. Кеткен. Мен бір сәтке ештеңе сезбедім. Содан кейін бір нәрсе сезіп алдым. Ол кетті. Жоғалды. Яғни жауапқа тартылмайды деген сөз бе? Жанар ертеңіне хабарласты. Прокуратура тергеу ашты. Серікбай Омаров іздеуге жарияланды. Мен сол сөзді тыңдадым. Іздеуге жарияланды. Яғни ол қашты. Бірақ істейді. Тапса жауапқа тартады. Бірақ ол қашты. Яғни ол мені таптырды деп ойлаған. Ауылдан, ауданнан, полициядан, бәрінен жасырындым деп ойлаған. Оның іздеуге жарияланғанын естіген сол кеш мен бір нәрсені ойладым. Ол 20 жыл бойы жасырынып жүрді. Өзін жасырмай іздерін жасырды. Бізді жасырды. Үндерімізді жасырды. Енді өзі жасырынып жүр. Бір айырмашылық бар. Ол жасырынса да мен айттым. Газет айтты. Жазба бар. Куәгер бар. Арыз бар. Ол кеткенмен оның ісі кетпеді. Бірақ мен сол кеш шын мәнінде бір нәрсені байқадым. Ол іздеуге жарияланды. Бірақ ауыл бәрібір үндемеді. Газетті оқыды ма оқыды. Бірақ бетін бізден бұрмады. Кейбіреулер газет жалған деп айтты. Кейбіреулер бізге не кеткен ол деп айтты. Сейіт аты ғана келді. Басқа 2-3 үй ғана. Ауыл бізді кешірген жоқ. Ауыл бізге сенген жоқ. Ауыл бізді өз адамы деп санаған жоқ. Сол кеш мен алғаш рет ойладым. Тіпті саяқталса да, тіпті Серікбай аға табылса да, мен осы ауылға кіре алмаймын. Ол есік жабық. Мәңгі жабық. Апам кеш маған сұрақ қойды. Айгүл, сен не қалайсың? Шын мәнінде не қалайсың? Мен ойладым. Ұзақ ойладым. Жауап менің іштен шықты. Өзіммен өзім сөйлескенде ғана шығатын шынайы жауап. Ол табылсын деймін дедім мен. Жауап берсін деймін. Бір ауыл ғана емес, бүкіл облыс білсін деймін. Өйткені мен жалғыз емеспін. Гүлмир апайдың қызы жалғыз емес. Бізден бұрын болған жалғыз емес. Ол жауап берсе ғана келесі қыз болмайды. Апам маған қарады. Ұзақ қарады. Жақсы деді ол. Онда тоқтамаймыз. Тоқтамадық. Бірақ ол кезде мен білмедім, тоқтамау деген бұл жолда ең ауырсына қалды екенін. Серікбай аға табылды. Бірақ таңқаларлық жерден табылды. Және ол табылғанда бізге деген ауылдың ашуы да, жүйенің де ашуы да бір мезетте бізге жасады. Ол қалай болды? Келесіде айтамын. Үйімнің кеңсесі облыс орталығында болатын. 5-ші қабат. Лифт жоқ, баспалдақпен көтерілдім. Есікте кішкентай тақта. Қыздар үшін жарық қоры. Жарық деген сөзді оқығанда бір нәрсе сезіп кеттім. Сол қораның бұрышындағы миллиметрлік жарықты есіме алдым. Кірдім. Іші кәдімгі кеңсе. Бірақ қабырғасында суреттер бар. Балалардың суреттері. Кейбірі балдырған суреттері, кейбірі өлеңдер. Бір қабырғада үлкен жазу. Сенің үніңе сенеміз. Мен сол жазуды ұзақ қарадым. Айгүл ма?
Бұрылдым. 30-ға жуық жас әйел. Шашы қысқа, көзілдірікті, жымиған. Атын Сара деп таныстырды. Кіріңіз, отырыңыз. Отырдым. Ол маған шай ұсынды. Мен алдым. Бұл жолы қолым дірілдеген жоқ. Сара сөйлеп бастады. Үйім туралы айтты. Олар мұндай жағдайлармен жұмыс істейді. Заңдық көмек береді. Психологиялық қолдау береді. Жастарға білім береді, мектептерге барып, балаларға, мұғалімдерге. Сізге бір ұсыныс бар, деді ол. Сіздің жағдайыңызды білемін. Дәуреннің мақаласын оқыдым. Сіз батыл екенсіз. Мен тоқтаттым оны. Батыл емеспін деп айтуды үйрендім. Шарам болмады. Сара жымиды. Дәл осы сөзді айтқан адамдар ең батыл болады. Мен үнсіз тұрдым. Біздің ұйымға жұмысқа келіңіз, деді ол. Ақылы жұмыс. Мектептерге барасыз. Балалармен сөйлесесіз. Оларға түсіндіресіз, не дұрыс, не бұрыс. Кімге сену керек, кімге сенбеу керек. Қалай қорғану керек. Мен оған қарадым. Мен тіпті оқуымды бітірмедім. Оқисыз. Сырттай оқу бар. Біз қолдаймыз. Мен үнсіз тұрдым. Ойладым. 14 жаста мен сол қорада отырып жарықты тамашалайтынмын. Сыртта дүние бар деп. Мен шығамын деп. Шықтым. Апаммен соттасып таластық, жеңдік. Және енді осы кеңседе отырып мынаны естіп отырмын. Балаларға айтыңыз. Оларға түсіндіріңіз. Болашақ Айгүл болмасын деп. Жүрегімде бір нәрсе ашылды. Баяу ашылды. Ауыртпалықсыз. Тек ашылды. Иә, дедім мен. Сара бастын изеді. Жақсы. Бір нәрсе тағы бар. Мен күттім. Сіздің жағдайыңызда толық жазғымыз келді. Кітап ретінде емес. Оқу құралы ретінде. Мектеп мұғалімдеріне. Сіздің атыңызбен емес, егер қаламасаңыз. Бірақ сіздің сөздеріңізбен. Менің сөздерімбен. Мен сол кезге дейін өзімнің сөзімнің күші барын білген жоқпын. Немесе білдім, бірақ сенбедім. Ауылда үндемедім. Полицияда сенбеді. Сотта тыңдады. Газетте оқыды. Және енді оқу құралы. Иә, дедім мен тағы. Сара маған бір папка берді. Ішінде ұйымның ережесі, жұмыс тәртібі. Мен алдым. Шыққанда далада апам күтіп тұрды. Мен оған айтқан болатынмын, жалғыз барамын деп. Апам барма деп айтқан жоқ. Тек телефоныңды сөндірме, деді. Апам маған қарады. Сұрамады, бетімнен оқыды. Жақсы болды ма? Иә. Жұмыс па? Иә. Апам бастын изеді. Содан кейін жүрді. Мен артынан жүрдім. Екеуміз бірге жүрдік облыстың көшесімен. Маршрутта тоқтайтын жерге дейін. Жолда апам сөйледі. Айгүл. Иә, апа. Мен сені ерте тастап кеттім. Ауруханаға жатқанда. Жалғыз қалдырдым. Мен тоқтадым. Апа. Тыңда. Мен күнде ойлаймын соны. Ауруханада жатып сен туралы ойладым. Үйде жалғызсың деп. Бірақ мен еш нәрсе жасай алмадым. Шала да болдым. Содан кейін сен жоқ болдың. Және мен Серікбайдың сөзіне сендім. Ол менің ең үлкен кінәм. Мен апамды қарадым. Оның бетінде жылдар бойы сақталған ауырлық. Апа, дедім мен. Сен кінәлі емессің. Мен? Жоқ. Тыңда мені. Мен апамның қолын алдым. Кінәлі ол. Тек ол. Сен барлығын жасадың. Аурухана төсегінен тұрып жасадың. Жұмысымнан айырылып жасадың. Ауылдың бетіне қарамай жасадың. Сен ештеңеде кінәлі емессің. Апам жылады. Тұңғыш рет мен оның жылағанын көрдім. Бұрын ол жыламайтын, болмаса жасырып жылайтын. Бірақ сол кезде жылады. Кішкентай дауыспен. Иығы дірілдеп.
Мен апамды құшақтадым. Ортасында облыстың ескі көшесінде адамдар өтіп жатқанда ұстадым. Берік ұстадым. Апам да ұстады. Маршруткада екеуміз үнсіз отырдық. Апамның иығына сүйендім. Ол маңдайыма сүйді. Кішкентайымда солай жататынмын, апамның иығына сүйеніп. Мен ескі жайлы сезімді сезіп алдым. Тек бір сәтке 14 жасқа оралдым. Бірақ бұл жолы апам жанымда. Ауылға жеткенде Сейіт ата есік алдында тұр болатын. «Сарасыз ба?» деді ол. «Сарамыз, Сейіт ата». Ол жымиды. Кетті. Ол кеш мен апамға барлығын айттым. Үйім туралы, жұмыс туралы, оқу туралы. Апам тыңдады. Мен бітіргенде апам маған бір нәрсе берді. Кітап. Ескі мұқабасы сарғайған кітап. Бұл менің мектепте оқыған кезімдегі кітабым. Аяқтамай қалдым. Өмір алып кетті. Мен кітапты алдым. Апамды қарадым. Апа, сен де оқисың. Бірге оқимыз. Апам мені қарады. Ұзақ қарады. Содан кейін жымиды, шынайы, жас кездегідей жымиыс. Жұмысқа бірінші күні мен мектепке бардым. Кәдімгі ауданның мектебі. 6-шы сынып. 30 бала. Олар маған қарады, жас мұғалім келді деп ойлады. Мен оларға бір нәрсе айттым. Атымды айттым. Содан кейін. Мен сіздерге бір нәрсені үйретемін. Ол математика емес. Тіл емес. Тарих емес. Мен сіздерге өзіңізді қорғауды үйретемін. Балалар тыныштады. Тыңдады. Мен сөйледім. Кімге сену керек? Кімге сенбеу керек? Ересек адам дұрыс емес нәрсе жасаса айту керек. Қорықса да айту керек. Өйткені үндемесе ол ересек адам тағы жасайды. Тағы бір балаға жасайды. Сенбесе ше? Деді бір бала. Шашы ойнақы, алдыңғы тісі жоқ. Жасы 12-дей. Мен оған қарадым. Сенбесе тағы айтасың. Тағы басқа адамға айтасың. Тапқанша айтасың. Өйткені бір жерде сен еді. Мен сендім. Ол бала маған қарады. Содан кейін бастыны изеді. Сол кеш үйге қайтқанда мен шаршаған болатынмын. Бірақ жақсы шаршаған. Іс жасаған адамның шаршаулығы. Жүрегі жеңіл шаршаулық. Апам тамақ жасап қойыпты. Мен отырдым. Жедім. Апам жанымда отырды. Қалай болды? Жақсы болды. Апам жымиды. Бір нәрсені айтайын. Бұл оқиғаны айтқан кезде кейбіреулер сұрайды. Ал кейін қалай болды? Өмірің жақсарды ма? Бақытты ма? Деп. Мен оларға тура жауап беремін. Бақыт деген бір күнде келмейді. Ол баяу келеді. Кейде келеді, кейде кетеді. Кейде түнде жастыққа бет тіреп жатамын, ол кездер есіме оралады. Дыбыс шықпайды, бірақ жылаймын. Кейде дүкенде бір иіс сезіп қаламын, оның иісіне ұқсас, және бір сәт аяғым тіреліп қалады. Кейде бейтаныс ер адамның даусынан шошып кетемін. Бұл кетпейді. Кетпейді деп білемін. Бірақ ол мені тоқтатпайды. Бұрын тоқтататын. Бұрын сол іздер маңдайымда жазылған сияқты болатын, барлығы сол іздерді көреді деп ойлайтынмын. Енді жоқ. Енді мен боламын. Айгүл боламын. Апамның қызы. Жанардың серіктесі. Дәуреннің тілсіз достасы. Сейіт атаның атасы жоқ немересі. Сараның ұйымының жұмысшысы. Және сол 6-шы сыныптың балаларына өзіңізді қорғаңыз деп айтатын адамын. Серікбай аға туралы не дейсіз деп сұрайды кейде. Ол сотта жауап берді. Жылдар санын айтпаймын, маңызы жоқ. Маңыздысы ол жауап берді. Алғаш рет жауап берген адам. Ауылдың 20 жылдық сенімі жалған болды. Ол жаман адам болды. Бірақ мен оны жек көремін бе? Сол сұрақ маған жиі қойылады. Мен ойлаймын. Шынымен ойлаймын. Жек көру ауыр нәрсе. Жек көру ішіңді жейді.
Мен сол ауырлықты ұзақ уақыт бойы апарып жүрдім. Бірақ бір кезде ол ауырлықты тастадым. Жарғанша емес, тастадым. Өйткені ол ауырлықты апарып жүру маған зиян тиеді, оған емес. Оның орнына мен бір нәрсе алдым. Мақсат. Ол мақсат оның жасағанын болдырмау. Болдыра алмаймын бұрынғыны. Бірақ келешекті болдырмауға тырысамын. Сол менің жауабым. Жұмыс істегеніме 1 жыл толғанда Сара маған хабарласты. Айгүл, біздің үйім таралып жатыр. 2 қала. Сізге ұсыныс бар, сол қалаға барасыз ба? Жаңа топты бастайсыз. Мен апам айттым. Апам бір сәт үнсіз тұрды. Содан кейін. Бара аласың ба? Сен не дейсің? Мен сенен сұрап тұрмын. Мен терезеге қарадым. Ауылдың далалары. Сарғайған шөп. Алыстағы тоғай. Мен осы ауылда туылдым. Осы ауылда өстім. Осы ауылда ең ауыр нәрсені бастан өткердім. Осы ауылда ең мықты адамдарды таптым. Апамды таптым. Сейіт атаны таптым. Бірақ жол алда. Ол жол бұл ауылда аяқталмайды. Барамын дедім мен. Апам жымиды. Білдім деді ол. Апа, сен? Мен мұнда қаламын. Мен ауылда жаман емеспін. Сейіт ата бар, бірнеше жақсы адам бар. Мектепке қайттым, директор өзі шақырды. Бәрі жайлы. Мен апамды ұстадым. Берік ұстадым. Сен мені жасаған адамсың дедім мен. Сен өзіңді жасадың деді апам. Мен тек жаныңда болдым. Кету күні апам мені шығарып салды. Автобус тоқтайтын жерге дейін. Маған бір сумка дайындап берді, ішінде тамақ, жылы шұлық, сол ескі кітап. Аяқтарсың оны деді ол кітапты нұсқап. Аяқтаймын. Автобус келді. Мен мінгелі тұрғанда апам артымнан шақырды. Айгүл. Бұрылдым. Мақтаныш деді ол. Тек сол бір сөз. Артық сөз жоқ. Бар болғаны сол. Мен жымиып кеттім. Автобус жүрді. Мен терезеден қарадым. Апам тұрды. Ұзақ тұрды, автобус бұрылып көзден жоғалғанша. Оның кішкентай фигурасы ауылдың шетінде, ашық аспан астында. Мен бұрылдым. Алдыма қарадым. Бұл алда. Мен 14 жасар Айгүл емеспін. Сол қораның ішіндегі Айгүл емеспін. Үндемеген, жылаған, тырнақтары сынған Айгүл емеспін. Мен сол Айгүлдің өзімін. Бірақ ол одан мықтырақ. Сол жарық миллиметрдей ғана болса да мені ұстап қалды. Мен шықтым. Апам тапты. Жанар қорғады. Дәурен айтты. Сейіт ата сенді. Және енді мен де айтамын. Басқаларға айтамын. Бар, айт. Үндеме. Өйткені үн ең мықты қару. Мен дәлелдедім. Көргендеріңіз үшін рахмет. Сау болыңыздар.